Армысыздар, эфирде жаңалықтар. Күннің айшықты оқиғасы біздің топтамамызда. Студияда Алмас Мұсабеков. Бүгінгі жаңалықтарымыздан көретіндеріміз. Жергілікті билік дағдарысқа байланысты сауда орындарындағы тауар құнының күрт өсірмеу жолдарын қарастыруды. Әзірге азық-түлік және өзге өнімдердің бағасы республикалық деңгеймен салыстырғанда төменгі деңгейде. Ұлытаулық мүшіндер әулеті республикалық мерейлі отбасы ұлттық байқауының жеңімпазы атанды. Облысымыздың мерейін асырған отбасы мүшелері бүгін баспасөз орталығында конференция өткізіп, жиналған жұртшылықтың жылы ықыласына ие болды. Шаһарымызда кезекті рет ауыл шаруашылық жәрмеңкесі болып өтті. Бұл жолы қарағандылықтар үшін арзан бағамен 17 тонна ет, 40 тонна көкөніс өнімдері сатылды. Елімізде доллардың құны 300-ге жақындап қалды. Қазір айырбастау бекеттерінде ығы-жығы. Кейбір орындарда шетел валютасымен бірге ұлттық теңге де жетіспей жатыр. Бір күн ішінде бірден 10 теңгеге көтерілген доллардың құны қарағандылықтарды да аяғынан тік тұрғызды. Мұндағы айырбастау бекеттерінде таңертеңнен бері ұзын сонар кезек. Тұрғындар доллардың теңгеге шаққандағы 279 бағамына қарамастан сатып алып жатыр. Ал кейбір орындарда тіпті шетел валютасымен теңге де уақытша таусылып қалған. Күшейтілген тәртіпке көшкен айырбастау бекетінің қызметкерлері долларды әсіресе тапсырып жатқандар көп дейді. Сондықтан қолдарында бар ақшаларын ауыстырып қалуға тырысқандарда жақын маңдағы айырбастау бекеттеріне жіберіп жатыр. Ал халыққа қызмет көрсетуге үлгермей жатқан есепшілер теңгемен ақш долларға деген сұранысын бірдей екендігін айтады. Қазір доллардың құны 279 бен 281 аралығында тұр. Ал жергілікті билік дағдарысқа байланысты сауда орындарындағы тауар құнының күрт өсірмеу жолдарын қарастыруда. Әзірге азық-түлік және өзге өнімдердің бағасы республикалық деңгеймен салыстырғанда төменгі деңгейде. Осы және басқа да мәселелер облыстық әкімшіліктегі өткен аппарат жиында талқыланды. Мамандардың айтуынша, сауда орындарында баға бірден өспей, тауар құны инфляцияға қарай біртіндеп көтерілуде. Бүгінде қант, күріш, сыр, ақнан, жұмыртқа, басқа да азық-түліктердің бағасы жоғарылаған. Бұл жағдай дағдарысқа байланысты өзге де өнім құнының құбылуына да әсер етуі мүмкін. Картоптың бағасы 3%-ға төмендеді. Басқа әлеуметтік тауарлар әзірге өзгерген жоқ. Азық-түліктен өзге тауарлар сол қалпында тұр. Қазіргі таңда сауда орындарында өрескелдіктер орын алған жоқ. Қажетті тауарлар жеткілікті. Барлық базар, дүкен, супермаркеттердің иелерімен келісімдер жасалуда. Әр сенбі сайын ауыл шаруашылық жәрмеңкесі өткізіледі. Онда тамақ өнімдері базардан 15-20% арзан бағамен сатылады. Ауыл шаруашылық тауар өндірушілер арасында форвардтық келісім шарттар жасалуда. Ауыл шаруашылық басқармасы бүгінгі күні ауыл шаруашылық тауар өндірушілерімен өзінің тауарларын 10%-ға төмен нарықта сату жөнінде меморандумдар жасап жатыр. Бағаның негізсіз өсуі азық-түлік түрлеріне бүгінгі күні байқалмайды. Әкімшіліктегі жиында сауда орындарын қадағалаумен қатар Осакаров ауданы Нұржан Әбілдиннің тәртібі де қаралды. Аймақ басшысы билік өкілдерінің өз-өзіне жауапкершілікпен қарауы міндетті екендігін атап өтті. Но однако мы как коллеги и как біздер әріптес және мемлекеттік биліктің өкілі болғандықтан заң бұзғандарға тиісті жаза қолдана аламыз. Шенеуніктер өзгелердің жаман жағына алдына түспей, басқаларға үлгі болуымыз қажет. Әрбір істеріңізге абай болуларыңызды қатаң тапсырамын. Облыс әкімі сала мамандарына түрлі тапсырмаларды міндеттеді. Тауар құны үнемі бақыланып, 3 күн сайын аймақ басшысына мәліметтер жеткізіліп тұруға жет. Сондай-ақ облыс әкімшілігінің сайтында сауда орындарындағы жағдай бойынша тұрғындардың пікірлері қабылданады. Жаңабек Нарыф, Олжас Қаббасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Ұлытаулық мүсіндер әулеті республикалық мерейлі отбасы ұлттық байқауының жеңімпазы атанды. Облысымыздың абыройын асырған отбасы мүшелері бүгін баспасөз орталығында конференция өткізіп, жиналған жұртшылықтың жылы ықыласына ие болды. Мерейлі отбасы с логотипом. И тут написано мерейлі отбасы 2015 ұлттық конкурсының жеңімпазы. Республикалық деңгейдегі шара биыл екінші рет ұйымдастырылып отыр. Ұлытау ауданындағы Шеңбер ауылында тұратын мүсіндер аталған байқауға облысымыздың атынан қатысқан. Республикалық кезеңге дейін өтіп, еліміздің түкпір-түкпірінен келген 15 отбасыдан оқ бойы озып шығып жеңімпаз атанды. Облыстық іріктелу кезеңінде отбасының қоғамға тигізіп жатқан үлестері қарастырылған көрінеді.
Биылғы жылы жарыстың аймақтық кезеңі сәуір айында бастау алды. Облыс бойынша барлығы 36 отбасы қатысуға өтінім берді. Өткізілген іріктеу бойынша облысымыздың атынан Мусиндер отбасы қатыстырылып, республикалық кезеңге жолдама алған болатын. Мусин Оразал мен жұбайы Камиланың отау құрғандарына 53 жыл толған. Бүгінде 10 бала, 36 немере мен 22 шөберен тәрбиелеп отырған олар аудан өміріне белсенді араласып жүрген көрінеді. Ауданның ауыл шаруашылық өрісін кеңейтуге үлес қосып, үлкен әулеттің ақсақалы болып отырған Оразалы Мусин барша жұртшылыққа өз тілегін жеткізді. Өсіп өркендей берсін, осы елдің амандығы жұрттың тыныштығы болсын, осы халқымыз аман болсын, елбасымыз аман болсын, осы басқарып отқан бірінші елбасымыз ғой. Аталмыш байқаудың ережесі бойынша ұлттық деңгейдегі жеңімпаздарды анықтау ағымдағы айдың 7-сі мен 11 аралығында арнайы дауыс беру арқылы өткізілген. Нұрлат Қонысбай, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль, сауда белгілерімен. Галвин А классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі. Аязға төзімді, сенімді, берік. Сапаны бағалайтындар үшін. Шаһарымызда біз Қазақстанның болашағымыз атты 3-ші қалалық форум өтті. Оған Қарағандының 40-қа жуық жас жұптары қатысты. Нұр Отан партиясының мұрындығымен өткен сайыста жас отбасылар өмірлік тәжірибе алмасып, бір-бірінің қыр сырын тани алды. Бүкеновтер әулеті былтыр ғана шаңырақ көтерген 7 айлық ұлдары бар. Отбасылық құндылықтарды енді біліп жатырмыз деген отағасы сайыс ақпараттық кеңеске толы болды дейді. Болашақта бұл форумның 3-ші форум болғандықтан әлі жалғасы болады деп ойлаймын. Жыл сайын бұл форумға мүмкіндігімізше қатысып тұрамыз деп ойлаймын. Бұл жарасымды 40 жұптың тек біреуінің пікірі. Екі кезеңнен өткен форумда жастарды ойын сауық шеңберінде түрлі тосын сый күтіп тұрды. Әуелі олар бір ауыздық пен ұйымшылдық қасиеттеріне қанық болса, одан кейін жұмыс деп жүріп отбасына уақыт таппай жүретін отағасы мен отанасын сынады. Жұмыс басты адамдардың басты мәселесі көбінесе жас отбасылар, әсіресе ерлі зайыптылар бір-бірімен бірге уақытты аз өткізеді. Сондықтан да соған жағдай жасау үшін олар бір-бірін білмейтін сырларын ашу үшін бейресми алаңда бір-біріне сұхбаттасып, екеу бір бүтіннің жарты екенін сезіну үшін осындай бейресми алаң ұйымдастырылып отыр. Қаламыздағы үлгілі жас отбасыларын таныстыру мақсатында өткен форумда психолог мамандары да болды. Олар бала тәрбиесіне көп көңіл бөлу керектігін алға тартты. Ал қатысушылар сый құрметке ие болып, тамаша әсер алып тарасты. Гүлназия Мерханқызы, Олжас Ғаппасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қалалық отбасы ұлт тірегі байқауының қорытындысы жарияланды. Қатысушылар алтын, күміс және жас отбасы номинациялары бойынша сайысты. Сайысқа қатысуға 26 жанұя ұсыныс білдірсе, солардың ішінде үздіктері іріктеліп, 9-ы әртүрлі аталымдар бойынша марапатталды. Аталмыш шара ішкі саясат бөлімінің қолдауымен ұйымдастырылды. Төлеген Арконов пен Жөкен Искакова шаңырақ көтергендеріне 50 жыл болған, 4 баласы 7 немересі бар. Төлеген аға өзі оқу ағарту ісінің үздігі, соғыс және еңбек ардагері. Бұл команда өнерлерімен және білімділігімен қатар қазақы үлгідегі отбасылық құндылықтарымен де ерекшеленді. Жанұя балаларын заман талабына сай жан-жақты интеллектуалды болып шығуына ықпал жасағандығы сайыс барысында байқалды. Арконовтар командасы алтын отбасы номинациясы бойынша жеңімпаз атанды. Бұл шараға келгенде, бұл сахнаға шыққанда келген адамдардың барлығы өзінің өмір тарихын, өзінің жүріс тұрысын, өзінің алдағы өткен кеткендегі еңбектерін көрсету арқылы өздерінің балаларының жақсы іс нәтижелерін халыққа көрсетіп, содан тәрбие береді. Міне біз соның номинациясы бойынша қатысып, алтын отбасы конкурсына қатыстық. Байқауға қатысуға алғашында әр жанұя құжат тапсырған. Сайыс барысында үміткерлер интеллектуалдық қабілеттерін көрсетіп, өнер мен спортқа бейімділіктерін танытты. Сондай-ақ отбасында қалыптасқан игі дәстүр мен ұрпақ тәрбиесі де назарға алынды. Шара аясында жанұялар командалық үлгіде қандай салаға бейім екендіктерін сахнада дәлелдеп берді. Әрлық жанұя өзінің не нәрсе, қандай жетістіктері бар екенін, қандай қол өнерлері бар екенін, қандай презентациялар бар екенін және өздерінің қандай өлең айтып би билейтінін, барлық өздерінің жанұяларының мен бірге қалай демалып, қалай өткізетіндерін көрсетті. Отбасылар байқауы 3 жылдан бері өткізіліп келеді. Аталмыш шара үлкендердің бай тәжірибесі мен өнегесін кейін ұрпаққа үлгі ретінде көрсету және жастардың отбасылық құндылықтарын қалыптастыру мақсаты көзделді дейді ұйымдастырушылар. Жаңабек Наров, Жасұлан Мақұлбек, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Шахарымызда кезекті рет ауыл шаруашылық жәрменкесі болып өтті. Бұл жолы қарағандылықтар үшін арзан бағамен 17 тонна ет, 40 тонна көкөніс өнімдері сатылды. Қала мен ауылдың шаруа мен тұтынушының басын тоғыстырған сауда орындарына тілшіміз де барып қайтты. Ербол Мәмбетов Ералиев ауылдық округінің әкімі. Қоғам шаруа қожалығы мен ауыл жұртшылығы болып бүгінгі жәрменкеге 15 бас қой сойып 200 келіге тарта ет әкелген көрінеді. Бір келісін 900 теңгеден сатып жатыр. Ербол баға арзан болғандықтан саудада қызу екендігін айтады. Қазір сауда жақсы жаман емес, жақсы жүріп жатыр. Енді бұл жәрменкенің басты мақсаты осы қала тұрғындарына арзан етпен қамтамасыз ету. Қазір жақсы саудамыз жүріп, бізге де ауыл тұрғындарына да жаман болып жатқанда. Жәрменке өндіруші мен тұтынушының делдалсыз сауда жасауына тамаша мүмкіндік. Мұнда әкелінген өнім нарықтағы құнынан орта есеппен 15-20% төмен бағамен сатылып жатыр. Бұл да аймағымыздағы азық-түлік бағамын тұрақтандыруға септік етпек. Мен бүгін осы ярмаркаға келіп едім. Сондай барлық товарлары өте жақсы екен. Қымыз, жылқының еті, май, қайнатқан құрт, бәрі жақсы сондай. Осын ұйымдастырған кісілерге көп рахметімді айтамын. Жәрменке шаһарымыз бойынша 5 орында ұйымдастырылды. Осы сенбіде 8 ауданнан әкелінген 17 тонна ет, сүт, 40 тонна көкөніс пен жеміс-жидек сатылды. Ауылдық шаруалармен қатар қаламыздағы шағын кәсіп өкілдері де өз өнімдерін сату мүмкіндігіне ие болды. Атап айтсақ, қала маңындағы фабрикалар құс етімен қатар 90 мың тауық жұмыртқасын әкелді. Бір жұмыртқаның құны 8-9 теңге. Бұл бүгінгі күнге ең арзан баға болғандықтан бұл өнімге сұраныс өте жоғары болды. Бұл Бұқар Жырау ауданы мен Абай ауданы және Қарағанды қаласының өндірушілері бүгін көкөніс әкеліп жатыр. Ал Қарқаралы, Жанарқа, Асакаровка, Нұра аудандары және Шет, Ақтоғай аудандары бүгін ет сүт өнімдерін әкеліп, мына базар бағасынан 15-20% төмен. Алдағы уақытта ауыл шаруашылық жәрменкелер әр сенбі күні дәстүрлі түрде өтіліп тұратын болады. Облыс басшылығының тапсырмасы бойынша сауда нүктелері наурыз айына дейін жұмыс жасамақ. Қаламыздан бөлек мұндай жәрменкелер Жезқазған, Сәтбаев сынды қалаларда да ұйымдастырылады. Алмас Мұсабеков, Олжас Ғаббасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда жас суретшілердің көрмесі ашылды. Қылқалам өнеріне жаңадан қалам басқан студенттердің көбі табиғат тақырыбында сыр шерткен. 50-ге тарта туынды өз бетінше сөйлеп, мен мұндалап тұрғандай. Ұйымдастырушылар көрме тақырыбын Қазақ хандығының 550 жылдығына арнаған көрінеді. Жайқалған шөпті де, құлпырған гүлді де, аспанның ашығында қылқаламның құдіретімен жеткізген бұл жас суретшілердің туындылары қақаған қыстың да, жайдар жаздың да кескінін бейнелі өнері шеберлерінің көзімен көруге болады. Мысалы, оңтүстіктен келген Әсем Ілиясова ауылдың өмірін суреттегісі келген. Қарбыздың дәнін егіп, өнімін жинаған жұмысшыларды салғанына 3 ай уақыт бөліпті. Қарбыз алқабы деп тақырып қойдым. Осы қарбыз алқабын қарбыздар жинау кезінде салынған сурет. Облыстық жас суретшілер көрмесіне 50-ге тарта туынды ілінген. Авторлардың жас ерекшелігіне қатысты қойылған шектеу жоқ. Ұйымдастырушылар шеберлердің дүниесін көріп, өнердің өлмегенін айтады. Бұл көрмені алпайтын болсақ, бірінші рет көптеген туындар қойылған. Әрине, Жәнетіне Кейбі, Сонгшіне Тебені Балуаның әсесі, Алуан тіпті жұмыстарының алғаш рет диплом жұмыстары соның ішінде бірігі осы жылдың ашылу деп айтуға болады, открытие деп айтуға болады. Жастардың осындай өнерге қылқаламға қызығушылығын көрген аға буын оларға үміт артатынын жеткізді. Бұл жаңа толқын өкілдерінің алғашқы көрмесі болғандықтан ұйымдастырушылар алдағы уақытта аймақтағы өзге де суретшілерді жинауды жоспарлап отыр. Гүлназия Мирханқызы, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облыстық білім басқармасы мен Сарыарқа дарыны ғылыми практикалық орталығы спортшы отбасылардың жарысын ұйымдастырды. Жанұялық сайыста әкем, анам және мен атты көңілді старт және ұлттық ойындар ойнатылды. Шараға 200-ден астам үміткер атсалысты. Аталмыш шара флешмобтан басталды. Одан кейінгі өткізілген ұлттық ойындар да көпшіліктің қызығушылығын туғызды. Команда мүшелері асықпен тоғызқұмалақ ойнап, өзара бақ сынасты. Ал әкем, анам және мен эстафетасында қатысушылар ептіліктері мен шеберліктерін шыңдап, өздерін белсенді түрде көрсете білді. Енді бұл жарысқа келген соң қазір көңіліміз жақсы болып тұр. Ұтады деген сенеміз. Жеңеміз деген ойдамыз. Өте тамаша, көңіл күйіміз жақсы.
бұл жерге қатысқанымызға өте қуаныштымыз. Жеңеміз деп ойлаймыз. Спорттық сайыстарға Қарағанды қаласының мектеп-интернаттарында оқушылар мен ата-аналар қатысты. Әкем, анам және мен эстафетасында 7, ұлттық ойындарда 14 отбасылық команда сайысты. Жарысқа мектеп-интернаттардағы 7-ші, 9-ші сыныптар аралығындағы жасөспірімдер қамтылды. Мерейлі отбасы жарысы өтіп атыр. Арнайы мектеп-интернаттың балаларының арасында ата-аналармен бірге өтеді. Ұлттық ойындарда біз осы балалардың арасында ақырғы жылдары дамытып келе жатырмыз. Жарыс соңында жеңімпаз командалар марапатталды. Тоғызқұмалақтан бірінші орынды Дарын, эстафетадан Нұрмақов, асық атудан Жамбыл мектептер оқушыларының отбасылары иеленді. Жаңабек Наров, Олжас Ғаббасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ат пен итті билетіп аюға велосипед тепкізген мәскеулік цирк шаһарымызға шығармашылық сапарымен келді. Әуе гимнасттары бірнеше трюктарын көрсетіп, жаттығуларын жоғарыда жасады. Аспалы жепке жармасқан цирк спортшылары көрермендерін тәнті етті. Цирктегі әсерімен тілшіміз бөлісін. Бекке байланған белбеуді мықтап ұстап, гимнастер акробатиканың түрлі жаттығуын осылайша әуеде қалықтай жасауда. Көрерменімен сәлемдесіп алған соң, балалардың көңілін көтеруге сайқымазақтар да шықты. Допты шыр айналдырып, күшіктерін ерте келді. 5-6 ит көз қырын залға емес, иесінің таяғынан алмады. Бірін сүйретті, бірін құшақтады. Одан кейін алаңға жаттығушылар тым ақылды аюды шақырды. Велосипед тепкен ол ақшақар қызын көлігінде серуендету көрінісін ұсынды. Аузы мұрны тұмшаланса да, алыптай аю балаларға тым ақылды көрініпті. Тағы бір таңғаларлығы, аттар бибелеп халықтың қошеметіне ие болды. Әр қимылында аяқ қағыстары естіліп, әннің ырғағымен алаңда шыр айналды. Иесінің қалпағын кигізіп, бетінен сүйіп, сүйіспеншілігін де білдіріп жатты. Мәскеулік цирк қаламызда бірінші рет емес, бірақ олар бұл жолы 15 көрініс ұсынды. Қала тұрғындары да мәз мейрам. Үлкені бар, кішісі бұрын соңды көрмегендерін айтады. Животные, акробаты, все очень замечательно. Спасибо, ждем еще, уважаемые гости. Больше всего понравились, конечно, медведи, лошади и собачки. Акробаты понравились. Еще кто? И лошадки. Ресейлік цирктің бірнеше топтамасы қаламызда 11-ші қазанға дейін болмақ. Көремін деушілер асығыңыздар. Шеберлердің туындыларын көрмей қапы қалмаңыздар деп шақырады ұйымдастырушылар. Приходите, посмотрите. Лучше один раз увидеть, чем 100 раз нас услышать. Спасибо, мы ждем вас. Гүлезе Мирханқызы, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық былғары қолғап шеберлері екі дүркін олимпиада чемпионы Алексей Тищенко атында халықаралық турнирден олжалы оралды. Боксшыларымыз 2 алтын, 1 күміс және 3 қола медальға қол жеткізді. Кеншілер аймағының абыройын асқақтатып қайтқан жерлестерімізді арнамыздың түсірілім тобы да қарсы алған болатын. Ақниет Балтыбаев Ресейде өткен турнирдің жеңімпазы атанды. 8 жыл бойы аталмыш жекпе-жек түрімен айналысқан онан спорт шебері атағы да бар. Ақниет бұл жарыс алдағы үлкен додаларға дайындық екендігін айтады. 2013 жылы ең бірінші рет қатысқам. Бұл жарыста 2-ші орын алған едім. Осы жолы Бағымжан 1-ші орын алдым. 1-ші кездесуде қырғыз боксшымен кездестім. Қырғыздың құрама командасының 2-ші номері. Оны жақсы 3-0 есебімен ұттым. Бірінші раундта нокдаунға жердім оны. Омск қаласында өткен жарыста 7 мемлекеттің спортшылары шеберліктерін сынға салды. Қазақстандықтар турнирде үздік нәтиже көрсетіп, барлығы да жүлдегер атанған. Жерлестеріміз жарысын жоғары дәрежеде ұйымдастырылғандығын айтады. Әлемге танымал Валуев, Савон, Саитов сынды бокс ардагерлері жарысты құрметті қонақтар ретінде тамашалаған көрінеді. Было 6 боксеров, в принципе. Турнирге біздің 6 спортшы қатысты, барлығы да жүлделі орындарға ие болды. Бұл жақсы көрсеткіш. Еліміздің намысын Қарағанды және Павлодар облыстарының боксшылары қорғады. Жаттықтырушылар бұл турнир спортшыларының баптарын сынап, дене дайындықтарын пысықтауға тамаша мүмкіндік екендігін айтады. Үздік нәтиже көрсеткендер алдағы уақытта республикалық және халықаралық жарыстарда аймағымыздың намысын қорғайтын болады. Алмас Мұсабек, Жаслан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, апта басы дүйсенбіге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Мен өздеріңізбен қоштасамын.
аманатта.